Естеміс Мұхамбетов, Казталовка ауданы. Орынбек Меңдіқұлов, Жағал ауданы. Бісімлі домбырамды қағып алдым, біреу болмасам да таным алдың. Ассалаумағалейкум қара төбем, текті жерсің алыстан танығанмын. Ақсақалың бейіндей Ақ-Орданың басында тұратұғын бар ұранның. Анасы ұлым батыр болса екен деп жүрегіне жерік болған Қабыланның. Дүрбәрі шеттерінен шегінбейтін ұлдарың нағыз өзі палуанның. Жүзігін аймаңдайлы жұлдыз жанар, қызының қол сұқпаған арын әргім. Осындай жерге келіп жыр бастаған біреу екен басында бағы бардың. Шолпандай ақын тойы, елдің тойы, алдым мен сон есіме алып алдым. Торқалы тойларыңа тілек қосқан, сәлемін жаңғаланың қабыл алдың. Берейік енді жүрдім сұрауыңды, тыңдап қал Орынбектей ұланыңды. Ассалаумағалейкум естемісім, тойға шашам деп келген жыр әнімді. Менен гөрі бұл жерге сен жақынсың, тапқансың Құдай қосқан сыңарыңды. Үйіңе ақ келінгіп апарғансың саралжындық саралтын бір әруды. 6 жылдай боп қапты санап қалсақ, қайын жұрт қылғаныңа бұл ауылды. Бүгін сол қайын жұртта той боп жатыр, қонақтар сан тараптан шына қылды. Қайын жұртта той болса мен білетін, күйеулер көрсетуші дыра үлгі. Мал сойып отын жарып табақтасып, білектері тұрушы ет сыбанулы. Қонақтарды қарсы алып жайғастырып, тектілікпен өздерін қылар үлгі. Төрге шаппай отырып, аяқ жақта қалмаушы ет артық сөзге сына алуды. Ал сен болсаң қақайып төрде отырсың. Ағайын түсінбедім мынауыңды. Қайын жұрт өте сыншыл келет дейді, сен енді түріп отыр құлағыңды. Домбыраңды тастада қолға су құй, ұстап ап шылапшым мен тұманыңды ауғай. Айналайын естеміз атпалымай, желпініп кіре берме топқа бұлай. Тік тұрып басың дейіп қайын жұртпен амандаспай жалпыйып отқаның ай. Бұл жер саған қыз берді, бақыт берді, қайын жұртты тұрсың ба жоқтанымай. Ол жарың алтын асық ұлды берді, басыңды көміпті ғой баққа Құдай. Ол аздай бұлтырмында айтыс болып, шамалайт шаң боратып шапқаның ай. Ойбай біздің күйеу деп 3-ші орын берді саған, есіңде сақтадың ай. Ендеше қызмет қылмай жөнің бар ма, күйеулік міндетіңнен аттадың ай. Бұрылса жақсылықты ұмытатын осындай күйеулерден сақта Құдай. 18 миллион қазақтың арасынан қызыңның таңдап жүріп тапқанын ай. Көкейінен мысқылдаған жыр кетпейді, бұл неге жақсылықты үлгетпейді. Қолыңа құман алып қызмет қыл, қонақтарға су құюды міндеттейді. Құман емес қар өлеңмен қайын жұртқа қызмет қылсам тойында дым детпейді. Қара төбе қонақ жай салтқа берік, намысыңды таптап сенің кірлетпейді. Қызыл құрттың баласы болғасын ба, күйеу емес ұлындай құрметтейді. Келген сайын жүлдеңді байлап жүрсің,
Қонақ қылып ұртымды майлап жүрсің, қыздарыңның осыма тапқаны деп қайын жұртты маған қарсы айдап жүрсің. Бұл елге күйеу болу үлкен бақыт, ортеке құрдан босқа сайрап жүрсің. Құлақпенен сирақты жеген бала төрде отырып төс жегенді қайдан білсін? Берейін қар өлеңмен саумал құйып, сөзім шырын алғандай баудан жиып, анамыздың мерейтойы болғаннан соң жақсы менен жайсаңды алған жиып, тойларыңа жырдан шашу мен шашайын, келгем жоқса жасау үшін саудам дүйіп. Ассалаумағалейкум қара төбе, біздер үшін ең ыстық аудан дейік. Атауы қара төбе болған менен, бұл жақтың адамдары таудан биік. Сөйлейін өлеңімнен от өріле, өлеңімнің құлақ түргей шекеріне. 70-те қызы бүгін батыр шалдың, әкесінің ілесіп өскен жетегіне. Әкесі ақын, анасы сөзге шешен, сөзімде қателік жоқ, өте мүлде. Әкесінің әкөлеңін таспалап анасына, бала жастан қарайласқан екеуіне. Ерлермен тең еңбек еткен біз жырлайық, келгесін тойдың жүгін көтеруге. Баласы ал ендеше сөйлесін қызыл құрттың, бабасының келгесін мекеніне. Айтсайын Орынбектей серіменен, қыз көрсе қылмыңдайтын періменен. Меңді құлып Орынбек деген осы, шатағы бар әншілердің көбіменен. Әбдіжаппар Әлқожаға ән жазады, осыдан туып жатыр небір өлең, керім өлең. Бекболатқа кеше болдың жігіт жолдас, Құдашаның ұстап қолы беліменен. Құдаша қалай деп сұрақ қойдың, фото салып әлеуметтік желіменен. Қайдан білем сен білмесен Құдашаны, екі түн сырласқан сеніменен. Жігіт жасы келгесін 25-ке, бас қосқаны дұрыс қой теңіменен. Сұлуларға көзіңді сүзе бермей, бойдақтықпен өмірді сүре бермей. Жігіт жолдас көп болдым деп мақтанасың, бері қара әй бала күле бермей. Бекболаттан үлгі алып үйленсеңші, аяғыңнан шуаш шашып жүре бермей. Ішінде билердей толған айын, жолға түскен жорғадай жорғалайын. Құдаша мен бойдақтықтан басқан кіме, таппапта ай түс күтсе оңдағайын. Ақылың жетіп соны айтып тұрсаң, сен айттың ғой үйленуге қамданайын. Қайын жұртта тұрғасын айтқаның ау, маған қылар амалың бармағайым. Боп тұр ғой қалған құтқан балдыздарың, жеткізе алмай отырған сол мажайың. Жеткізе алмай отырған сол мажайың. Сен өліп жатқан жоқсың ал тәуекел, ол жайдың менде қызын ол жалайын.
дегенде шолпан абым алашқа ортаға ағын. Беделі бес атанға жүк болардай, өлеңі от боп аққан вулкан ағын. Мықтылықтың көрсетіп қандайлығын, ұлттық рухтың қатайтқан ол қанатын. Атағым мұқым елге аспандауда, ана тілге болам деп тас қорғанда, 17-де сөйлепті елдің сөзін, талаппен қолын созып асқарларға. Не істеп жүр ал қазіргі қыздарымыз, шайтани оймен қадам басқан жолға. Имансыз жер бетінде кердеңдеп жүр, ар ұяты зынданға тасталған ба. Байзақова дегендер ұлттың рухын кедей қылып түнгі клубта оқшаулауда. Ұлттық киімімізді мазақ еткен шырында жөні түзеу жоспар бар ма? Жоспарлары олардың атақты боп, подписчик жинап алып аспандау ма? Әр қазақ қызымызға сақ қарайық, жан-жақта көз алартқан қастар барда. Апамның ұятын берсе жаңағы айтқан, әумесер боп әдептен асқандарға, подписчик жинаймын деп есік етіп, ұлттың арын шешініп шашқандарға уай. Сөзімді жат ойларға кілт қылдым да, бостандық бергендеймін тұтқын жырға. Шолпан апам ұстаз ғой ағартушы, батқанын қаламайтын ұлттың құмға. Менің тәрбие сағатым деп аталған, еңбекті бәрі білет жұрттың мұнда. Құм астынан табылған құмырадай, құндекен оқып шықтым, құп қылдым да. Ұл тәрбиелеп отырған әкесін ғой, сол кітаппен жаманнан ақтырдың ба? Бата тілек жайында жазғандарын оқып беріп санасына жұқтырдың ба? Кекіру, лепіру мен жепіруден алдын ала сақтандырып сырт қылдың ба? Садақаның сабыры азайғанын, тойдуманның дабыры азаймауын ұланыңа шегелеп ұқтырдың ба? Жоқ әлде ақ өлеңмен жазылғасын, оны оқып шығуға жүк қылдың ба? Бір жағынан өзіңнің де өрең жетпей, байқатпай үй ішінде былық қылдың ба? Беттері қол сүртуге жақсы екен деп, балық жейтін уақытта жырттырдың ба? Өзіңе артылғанда сенім бүгін, ел алдында айтылдау не бір жырың. Анамыздың құнды ғой еңбектері, көрімдікті өлеңмен беріп жүрмін. Бала түгіл өзімде оқып жүрмін. Көтеруге көмегі көп өмір жүгін. Шүберекпен кетеді қолдың кірі, бір түрлілеу екен ғой сенің жырың. Апамыздың тәрбие сағаттары кетіруге арналған көңіл кірін. Бұрылайың ақындардың данасына, айналған көздің ақ пен қарасына. Айтыстың тарихында орны бөлек, жүлде салған жайықтың жағасына. Қос көл кеші қара төбе киімініндей, жат қайтады кәрі мен жас баласы да. Апамыз басшылықта отқан кезде, ерлерден артық қылған еңбек даласына. Еңбегі зор кесене тұрғызғанда, Саралжыңда мұхиттай бабасына. Бастауымен қазақша атау берген, көшесіне Орал, біз жүрген Орал қаласына. Әкімдерді қажақса сайратыпты, апамыздың жетейік бағасына. Тәрбие сағаттары өте құнды, жастардың тәлім берген санасына. Ағайын шыныменен айналды ғой, жайықтағы ақындардың анасына.
Ал енді бұрылайын үміттерге, бауырым сұлу қыздан үміттенбе. Олжайдың қызын олжалайын деген кезде, ішімнен отырмын күліп менде. Алашаның қыздары тегі лайық, мен сияқты палуан біліктерге. Бұл жақтың қыздары қарамайды, шашын келмен қатыратын жігіттерге. Маған қарсы басылдау шүртпеңде, атар кезде кетпейін мүлт менде. Мына сені нағылсын деп айтады, ағамызға айтар ойын іріткен бе. Саған тиген бір олжай маған тиер, ағасы ол жағынан күдіктен бе. Қарап тұрсаң тиді ғой, қарап тұрсаң тиді ғой сен сияқты. Өз міндетін білмейтін бүліктерге, қайын жұртта той болса қызмет етпей, құйрығын қозғалтпайтын жігіттерге. Ақындар алқа топқа енгесінде, арқасы қозып біраз терлесінде. Дегенмен бұл айтысты аяқтайық, себебі уақыт деген сен көшуде. Мәртебең арта берсін киелі жер, заманның алдыда бол сен көшінде. Азаматың азамат, қазанат секілденіп қайыспайтын, азаматың елдесе ерлесінде. Бақ қонбаған басына қыз болмасын, тақ болмаған ар деген пердесінде. Қара төбе әуелден әннің елі, мынау ұлы даланы тербесінде. Тоқтамай соғып тұршы ән жүрек боп, қара төбе қазақтың кеудесінде. Бірдеңе айтпақ бекен жырыменен, онысын байқатып тұр түріменен. Еріндері жыбырлап отқандай ма, айтары барау деймін шыныменен. Айтпақшы қайын жұртқа барғанда ән айтам деп, дайындалып едің ғой түніменен. Дайындалды дейді маған түнімен, Орынбегім шағып алдау тілімен. Ән сал десең әнде дейін ендеше, шым болаттың шырылдаған үнімен. Қара төбем, дара төбем кең мекен, айтатын әлмен жыры термекен. Дәл осындай текті жерде туылған, әйелімде ең бақытты пендеген. Құтты болсын тойларыңыз торқалы, ақындар кеп қыздырды ғой ортаны. Нар қазақтың бақытына туылған, бар қазақтың аман болсын шолпаны. Нар қазақтың бақытына туылған, аман болсын нар қазақтың шолпаны. Әкесінен тарыған ғой ақындық, ақындықпен бірге сіңген батылдық. Бар қазақтың қыздарынан табылсын, батыл қызың жасап жүрген батырлық. Ақындардың анасы ғой атаңыз, бізді өсірген ақыл кеңес батаңыз. Бір деректі фильм деген не тұрады, сериалға сыймайды ғой апамыз. Осыменен қозғалайық ал інім, қар өлеңнің соқтырдық біз дауылын. Қоштасарда құшақтайын, ал енді құшағыма кіріп кетші бауырыма.
көзімізге нұр жаусын Алланың. Көп қой мұның бұл өмірде арманым. Осы менен тоқтайынша ағайын, 80 жаста айтып берем қалғанын. Осы менен тоқтайынша ағайын, 80 жаста айтып берем қалғанын. Бәрекелді.